Кентауға жылу мерзімінде беріледі. Бүгін Түркістан облысына жұмыс сапармен барған үкімет басшысы Әлихан Смайлов Кентау қаласына арнайы барып, жылу орталығын көрді. Сондай-ақ өңірдегі әлеуметтік нысандарды аралап, индустриалды аймақтың қазіргі ахуалымен де танысты. Толығырақ өңірдегі тілшіміз тарқатады. Кентаудағы жылу электр орталығындағы 6 қазандық соңғы 10 жылда күрделі жөнделмеген. Бұл жұмыстарға биыл қазынадан қыруар қаржы бөлініп, қазандықтар жөндеуден өтті. Орталықтың жағдайын көзбен көрген үкімет басшысы облыс әкімдігіне жылыту маусымының қалыпты өтуіне барлық жағдай жасауды тапсырды. Бұл орталықта соңғы 10 жылда болмаған алғашқы күрделі жөндеуден 6 қазандық өтіп отыр. Соның төртеуі қазір алдымыздағы жылту маусымға дайын толығымен. Бірінші қарашада өзінің жоспар бойынша жылту маусымына кіреміз. Ешқандай проблема болмайды. Кентауда жылту маусымы жоспар бойынша бірінші қарашадан басталады. Сонымен қатар қосымша 2 қазандық жыл соңына дейін жөнделіп бітеді. Әлихан Смайылов сондай-ақ Түркістан қаласында салынып жатқан 570 орындық көпсалалы аурухананың құрылысын көрді. Іргетасы 2019 жылы қаланған нысан өткен жылы тапсырылуы тиіс еді. Алайда қаржы тапшы болып құрылыс 2 жылдай тоқтап қалды. Қазір бұл жұмыстар қайта жанданды. Әзірге бізге министрліктен бекітілгені бойынша 49 нысанға салуға келісім беріп отыр. Жобағаны 11 миллиард теңге. Бұл 49 нысандар келесі жылы 24 жылы басталып, жылдың соңына дейін пайдалануға беріледі. Бірақ алайда 73 нысан әзір қолда тапқан жоқ. Ол жерде қосымша біз тағы 18 миллиард теңге қаражат сұрап отырмыз. Облыста 9 индустриалды аймақ орналасқан. Одан өзге Түркістан халықаралық әуежайы тасжол бойында 11 дайын өндіріс алаңы бар. Жаңа индустриалды аймақтың құрылысы жүріп жатыр. Үкімет басшысы мұнда жиһаз жасап, шұлық шығаратын және заманауи мектеп парталарын өндіретін кәсіпорындардың жұмысымен танысты. Жаңа нысан алдағы қараша айында тапсырылады. Бұның пластмасы да, металы да, мына бетіндегі тақтайы да барлығы өзімізден шығарылады. Полный технологияны роботтық жүйеге айландырдық. Біз 880 мың долларға оборудование алынды қазіргі. Меморандумға қол қойылды. Біз осыны күтіп отырмыз. Полный Қазақстан бойынша мектептерге жеткіземіз. Роботтық жүйеге жүйелендірсек, біз нағыз сапаның да, количествоның да айына 15 мың дана осындай парта орындық шығаруға мүмкіндігіміз бар. Осындай өндіріс зоналары өте маңызды, өте индустриалдық зоналар. Неге десеңіздер, бұл жерде тиісті инфрақұрылым бар. Басқа да мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Оның үстіне біз жиһаз өндірісін былтырғыдан бастап мемлекеттік сатып алуда басымдық беріп отырмыз оларға. Басқа да мемлекет тарапынан тиісті қолдау шаралары берілетін болады. Сондықтан осындай өндірістерді ары қарай дамыту өте маңызды. Түркістан облысында кәсіпкерлерге қолайлы жағдай жасалған. Премьер-министр облыс басшысына индустриалды аймаққа инвесторларды тартып, жиһаз кластерін дамытуды тапсырды. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.